Малайзиялық ұшақты іздеу барысында мұхит түбінен екі рет дыбыс естілді. Олардың біріншісі 5 минут 25 секундқа, екіншісі 7 минутқа созылған. Мұны бүгін Австралия іздеу операциясын үйлестіру агенттігінің басшысы Ангус Хьюстон мәлімдеді. Алайда оның айтуынша, су түбінен жеткен сигналдың ғайып болған Боингтың қара жәшігінен келгенін растау үшін ең алдымен лайнердің өз сынықтарын табу қажет. Айта кетсе, қара жәшіктер апаттан кейін бір айға жетпей істен шығып, белгі бермей қоюы мүмкін. Сондықтан оларды тез табу керек болып отыр. Наурыздың 8-інде Куала-Лумпурден Бейжинге 239 адаммен аттанған ұшақ Үнді мұхитының оңтүстігіне құлады деген болжам бар. Қазір оны әскери кемелер мен ұшақтар 75 423 шаршы шақырым аумақта іздестіріп жатыр.